Құрметті тіл ғылымы каналының көрермендері, мен бүгін сіздердің назарларыңызға мұғалімге көмек айдарымен атаулар туралы 3 сұрақ тәсілін студенттердің өз оқу барысында қалай пайдаланғандығын көрініс ретінде ұсынамын. Üçüncü topta tabiat kalay suretleri деген сұрақ. 3 minut vakit verilir. Ана ержүрек батыл. Ана қамқор. Ана батыл. Ана өзінің баласына деген махаббатта киелі аққу құсты атып өлтіргендіктен баласынан айырылды. Ана жанасы, ана мейірімді, ана Табиғат салты бұл жерде жетім бөлім табиғаты дейміз. Оның ішінде қызарға таңның аты бар, теңселген қара орман, әнші құстар, соның ішінде бұлбұл, аққу, құмағай көк құтандар және жануарлар, соның ішінде кемік пен марал. Жалпы табиғатты, көлді жетім көл деп суреттейді. Өздеріңізге жарайды деп ойлаймын. Егер де осы айтылған мәселелерге қатысты өздеріңіздің пікірлеріңіз болса, каналға пікір қалдырыңыздар, лайк басыңыздар, тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.